Армысыздар, 24 кезет арнасында еліміздің экономикалық дамуына белсенді түрде үлес қосып жүрген ауыл шаруашылық саласының маңызды жаңалықтарын баяндайтын агросектор бағдарламасы. Әлемнің 80 елінен келген 3000-ға жуық саяси, экономикалық және бизнес саласының өкілдері инфрақұрылымды дамыту және жетілдіру мәселелерін талқылау үшін Астанада бас қосты. Казахстанда 8-ші Астана экономикалық форумы өз жұмысын бастады. Азық-түлік қауіпсіздігі жиындағы ең маңызды тақырыптардың бірі. Өзекті мәселеге байланысты қатысушылар өз пікірлерімен алмасты. Бір әлем бойынша азық-түліктің тапшылығын сөз етсе, енді бірі ондай қауіптің жоқтығын баса айтты. Азық-түліктің жетіспеушілігіне қатысты қиындықтар жоқ. Негізгі мәселе логистикада, яғни азық-түлікті жеткізу, тасымалдау мәселелері. Екінші мәселе кейбір аймақтардағы азық-түліктердің қолжетімділігіне қатысты туындап отыр. Қазақстанда және өзге де елдерде азық-түлік тапшылығын болдырмау үшін Астанада азық-түлік қауіпсіздігінің исламдық қорын ашу жоспарлануда. Бұл Қазақстан Республикасы президентінің идеясы екендігін ауыл шаруашылығы министрі мәлімдеді. Түрлі өнімдермен қатар астық дақылдарының да қосымша қорын қалыптастыратын ұйым өз жұмысын күз маусымында бастамақ. Осы қордың аясында біз элеватор қуаттылығын арттыруды көздеп отырмыз. Атқарылатын жұмыс және азық-түлік келісімшарт корпорациясының арқасында артық қалатын дәнді дақылдарды тұрақты және кепілді түрде сатып алу жүйесін реттейтін боламыз. Өкінішке қарай дақылдарға жақын маңдағы нарықтар сұранысы аз. Сессияға қатысушылар сонымен қатар әлемдегі субсидияға қатысты жанжалдың мәселесін талқылады. Мемлекеттердің бірі ауыл шаруашылық саласына тым жақсы жағдай жасағанмен өзге елдер оның кесірін көруде. Нақтырақ айтқанда бәсекелестіктің қиынға соғып жатқан жайы бар. Еуразиялық экономикалық одаққа кіретін елдердің өндіріс орындары әлемдік сауда қауіпсіздігін қамтамасыз етуде қаншалықты маңызды рөл атқарады? Ауыл шаруашылық және балық өнімдерін сатудағы ішкі бәсекелестіктің деңгейі қандай? Астана экономикалық форумның қатысушылары осы және өзге де мәселелер жайындағы тың тақырыптарды талқылады. Қазақстан азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуде өз өңірінде маңызды рөл атқарады. Халықаралық ауыл шаруашылығын дамыту қорының вице-президенті Астана экономикалық форумында осындай мәлімдеме жасады. Қазақстан бүкіл әлемге бидай өндіретін ірі мемлекет ретінде кеңінен танымал. Менің ойымша, бұл мемлекет өзін басқа қырынан да таныталады. Өйткені елдің ауыл шаруашылық қуаттылығы мықты. Айта кететін мәлімет, халықаралық ауыл шаруашылығын дамыту қоры әлем бойынша агро өндіріс кешеніне миллиардтаған доллар бөледі. Жуырда қор өкілдері Қазақстанға да қызығушылық таныта бастады. Үйім басшылары кіші және отбасылық шаруа қожалықтарына қолдау көрсету қажеттілігін айтуда. Жиында сонымен қатар елбасының Қазақстанда 5 институционалды реформасын жүзеге асыру жоспары да сөз етілді. Игі істің басым бөлігін ауыл шаруашылығы министрлігі атқармақ. Это очень актуальный вопрос. Бұл жерді игеру мәселесінде өте маңызды рөл атқарады. Яғни жерді тиімді түрде пайдаланатын тұлға керек. Табиғи байлықты орынды әрі ұтымды түрде пайдалануымыз тиіс. Өндіріс көлемін арттыра отырып, жердің құнарлығын сақтап қалуымыз қажет. Фермерлердің кіріс көлемін арттыру керек. Мұның барлығы жерді пайдаланудың негізгі міндеттері. Форумда сонымен қатар қатысушылар ауыл шаруашылық өнімдердің көлемін арттыру жөнінде де өз ұсыныстарын айтты. Қазақстан Республикасының ұлттық экономикалық министрлігінің статистикалық мәліметі бойынша 2014 жылы нан және жарма өнімдерін тұтыну көрсеткіші 126 килограммға өскен. Бұл 2013 жылмен салыстырғанда 2 килограммға артық. Ағымдағы жылы қазақстандықтар ет және ет өнімдерінің 70 килограммын тұтынған. Яғни өткен жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 1 килограммға артық. Ал сүт және сүт өнімдерін тұтыну 2014 жылы орта есеппен алғанда 225,5 килограммға дейін кеміген. 2013 жылы бұл көрсеткіш 228,5 килограммды құраған болатын. Бүгінгі айтарымыз осы. Сіздермен бірге болған мен Жанат Оспанов және агросектор бағдарламасының тілшілері. Амандықта жүздескенше.